Субханак Аллахумма бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля ант, астағфирука уа атубу илейк. Илахым, Раббым, өзіңнен сұранатынымыз барлық біліп те, білмей де, үлкен де, кіші де күнәларымыздың барлығын кешіргейсің. Раббым, Аллахым, өзіңе қайтушылардан қылғайсың. Өзіңді ақыретті ұмытпайтын адамдардан қылғайсың. Раббым, Аллахым, қол жайып отырғандардың дүниесін, дінін, ақыретін абат қыл. Қол жайып отырғандардың өздерінде, ағайын туыстарында науқас, дерт, сондай бір қиыншылықтар болса, жеңілдік бер, шипа бер. Дүниеден өткендері болса, жарылқап, өз рахымыңа бөле. Раббым, Аллахым, елімізге тыныштық, жұртымызға амандық бер. Раббым, Аллахым, исламға қуат бер, мұсылмандарға бірлік бер. Я Раббым, Аллахым, осы медресемізге береке бер. Оқып атқан балапандарым